Армысыздар, құрметті көрермен. Эфирде елдегі және әлемдік ареналардағы спорт жаңалықтарын назарларыңызға ұсынатын «Проспорт» бағдарламасы және мен Динара Кунафина. Ақылына көркі сай, үш рет әлем чемпионатына қатысқан боксшы қызымыз Зарина Цолоева соңғы кездері неге көрінбей кетті? Кәсіпқой боксқа ауысу үшін Америка құрама штаттарына барып, бірақ бірде-бір жекпе-жек өткізбеуінің себебі неде? Сырт келбетіне байланысты атақты Голливуд жұлдызы Анджелина Джолимен салыстыратындарға не айтады? Алдағы Токио Олимпиадасында Қазақстан құрамасынан қандай үміт күтеді? Осы және басқа да сұрақтарға жауап алу мақсатында Бек Төлеу боксшы қыздың жаттығуына қатысып қайтқан болатын. 2017 жылдың күзінде Зарина Цолоева кәсіпқой боксқа ауысатынын хабарлаған болатын. Тіпті ақыштың Луизиана штатында мексикалық боксшымен жолығатынын да жариялады. Өкінішке қарай мұхиттың арғы жағына барғаннан кейін боксшы жергілікті ауа райына бейімделе алмай ауырып қалған. Осыдан кейін жекпе-жек өткен жоқ. Ресми жекпе-жекті ақшта өткізуді жоспарлағанбыз. Ол кезде мен қатты ауырдым, сосын ринге шыққан жоқпын. Әйтпесе үлкен жекпе-жек өткіземіз деп жоспарлаған едік. Ал осы күні ем алып жүрмін. Арқадан алған жарақатым бар, дегенмен біраз жақсы болып қалдым. Жаттығуды бастадым. Сол өтпей қалған жекпе-жектен кейін Зарина көрінбей кеткен еді. Өзінің айтуынша жарақатын емдеумен болған. Өйткені 2015 жылы Германияға барып, екі рет арқасына ота жасатқан. Ал қазір елордаға қоныс аударып, жаттығуға кірісіпті. Жыл соңына дейін бірнеше жекпе-жек өткізуді жоспарлап отыр екен. Бірінші кезекте карантин уақытында барынша жарақатынан айығып, бұрынғы бабыма келу, сосын жаттығуды күшейту. Алда Олимпиада ойындары бар. Мен тек кәсіби бокспен шектелгім келмейді. Екі жақты да қатар алып жүруді көздеп отырмын. Өзімнің бар күшіммен әлеуетімді әуесқой бокста да жүзеге асырмақпын. Өйткені әлем чемпионаты, Олимпиада ойындарына қатысуды ойлаймын. Сила возможности в любительском, то есть попасть на Олимпиаду, чемпионат мира. Зарина'ның айтуынша кәсіпқой бокста жетістікке жетуді көздейтін кез келген спортшы мұхиттың арғы жағында жекпе-жектер өткізуі керек. Әйтпесе титулдарға қол жеткізуі қиын. Я вам скажу, что США – это площадка… Ақыш өте мықты боксшылардың алаңы. Мысалы, Фируза Шарипова әлі күнге Ақышға барған жоқ. Бұл біраз нәрсені аңғартады. Ал мен басында Қазақстанда, сосын Ресейде жекпе-жектер өткізіп бастағым келеді. Осы жылы кәсіпқой бокста 3-4 кездесуді өткізсем деп отырмын. Бұйырса, әрі қарай карьерамды Ақышта жалғастыру ойымда бар. Биыл 4 жылдықтың басты додасы Олимпиада ойындары Жапонияның Токио қаласында өтеді. Алғаш рет қыздар арасында бокстан жүлделер 5 салмақ дәрежесі бойынша сарапқа салынбақ. Әзірге Қазақстан қыздар құрамасы бір ғана жолдам алған. Дегенмен іріктеу бәсекелері жалғасып жатқан ескерсек, толық құрамда баруымызға болады. Осы ретте Заринадан құраманың мүмкіндігі жайлы сұраған едік. Если собственное мнение озвучить. Егер жеке пікірімді айтатын болсам, менің ойымша қазіргі құрама әлсіздеу. Бұрынғыдай аса мықты емес. Бұл жерде бұрыннан құрамада жүрген Дариға Шәкімова, Дина Жоламандарға пікірімнің қатысы жоқ. Менің айтып отырғаным жастарға қатысты. Жаңа толқын әлсіздеу екені жасырын емес. Дегенмен кез келген спорт түрінде кез келген спортшының Олимпиадаға қатысып, тіпті жеңіске жетуіне мүмкіндігі бар. Біз тек болжам жасаймыз. Барлығы бір Аллаға аян. Сондықтан бәрі басқаша да болуы ықтимал. Шанс и возможность попасть на Олимпиаду и также ее выиграть. Заринаны ақпарат құралдарында әйгілі Голливуд жұлдызы актриса Анджелина Джолиге ұқсатып жататындар бар. Мұндай сұрақпен спортшыны мазалайтындар көп. Честно вам сказать. Мен бұл ұқсастыққа байланысты журналистерге 10 шақты рет жауап берген болармын. Әрине, мұндай салыстырулар кез келген қыздың көңіліне шығатыны анық. Анджелина Джоли бұл Голливуд жұлдызы. Бұл жерде менің сыртқы бет-бейнемнің ұқсастығы спорттағы жетістігіммен біліктілігімнің алдына шығып кетіп жатады. Бір кездері азап жалықтырғаны болмаса, бұл салыстырудан шаршаған жоқпын. Мұндай салыстыруды алғаш бастаған ресейлік бақ өкілдері болатын. Олар Анджелина Джолиді менің кумирім деп көрсеткен. Шындығында олай емес. Әрине, ол актрисаның шеберлігіне үнемі қызығушылықпен қараймын. Алайда ешқандай кумирім емес. Но она не является кумиром, как и любой другой спортсмен и человек. Просто восхищаюсь актрисой.
кәсіпқой және әуесқой боксты қатар алып жүруді мақсат етіп отырған Зарина Цолоеваға сәттілік тілейміз. Спортшымыз жарқын жеңістерімен жанкүйерлерін қуантып, көк туымызды желбіретеді деп сенеміз. Қазақстандық кәсіпқой боксшы Айдос Ербосынұлы WBA тұжырымы бойынша екінші жартылай орта салмақта әлемдік рейтингте бірінші орынға шықты. Кәсіпқой рингте 15 кездесу өткізіп, барлығын жеңіспен аяқтаған боксшы келесі жекпе-жегіне қызу дайындық үстінде. Дәл осы дайындықты өз көзімен көріп қайтқан әріптесіміз Айбек Қабылшаға кезек берсек. Армыстар, құрметті көрермен, біз дәл қазір отандық Сүлеймен промоушнс промоутерлық орталығының боксшылар жаттығып жатқан залға келдік. Мұнда жігіттер өздерінің дайындықтарын пысықтауда, ал Проспорт бағдарламасының бүгінгі кейіпкері жерлесіміз дәл осы кезде WBA тұжырымы бойынша екінші жартылай орта салмақта әлемдік рейтингте көш бастап тұрған біздің жерлесіміз Айдос Ербосынұлы. Ассалаумағалейкум. Ал, Айдос, қош көрдік. Ассалаумағалейкум. Әлемдік рейтингте WBA тұжырымы бойынша көш бастады деген сүйінші хабар келіп жатыр. Құттықтап қояйық. Бүгін алғаш рет осы рейтингтің көшінен көріп отырмыз өзімді. Қалай, дайындық қалай жүріп жатыр? Өзіңе келген себебіміз осы құттықтаумен қатар сұрағымызды қойып, бірнеше сауалдарға жауап алсақ деген ниетіміз бар. Қалай қарайсың? Рахмет. Қош келдіңіздер. Енді қазір жаттығуымызды бастайын деп отыр едік. Енді сұрақтарыңыз болса, жүріңіз, түрлетіңіз. Айдос, өзіңді міне WBA рейтингі бойынша екінші орта салмақта әлемдік рейтингте көш бастағаныңды естіп қуанып қалдық. Шынымен тағы да құттықтап қояйын. Өзің дәл осы жаңалықты естігенде қандай әсерде болдың? Өте қуанышты хабар болды. Қанша уақыт бойы екінші орында тұрдым, бір жылға жуық уақыт. Жаңағы Канело өзінің белдігін тастап, басқа белдік алғандықтан сол пояс босатты. Бірінші тұрған адамға жаңағы чемпиондық пояс берілді де мені жоғары көтерді. Енді өзімнің жаңағы WBA International белдігімді уже бірнеше рет қорғадым ба. Сондықтан мені жоғарыға көтеріп, бірінші сатыға көтергенде енді шыны керек бір енді бір еңбектің жемісі сияқты сезіндім, қуандым. Аллаға шүкір. Жалпы енді анау чемпион болып тұрған жігітпен де шығуға дайынбыз. Алла қаласа ол күнде болып қалады деген ойдамыз. Қазіргі уақытта енді келіссөздер жүріп жатыр. Мен сондай-ақ IBF версиясы бойынша да қазір өте жақсы тұрмын. Осы жақында, осы жаңалықтың алдында да және бір жаңалық шыққан болатын. Білген боласыздар, естіген боласыздар. Бәлкім IBF версиясында жаңағы орыс боксшысы бар, Евгений Шведенко деген. Сол боксшы менің алдымда тұр. Мен 6-шы тұрмын, ол 5-ші тұр. Екеуміз жайлы қазір келіссөздер жүріп жатыр, бірақ әзірге нақты еш шешім қабылданбады, бірақ келіссөздер жүріп жатыр. Бәлкім сол IBF версиясы бойынша жекпе-жек өтіп қалса, сол жекпе-жекті жеңіске жетіп отсам, әлем чемпионы белбеуіне бірінші претендент боламын. IBF версиясы бойынша да бірінші тұрамын да, және ең басты чемпиондық белдікке былайша айтқанда міндетті түрде претендент боламын. Ол да бір қуанышты жағдай. Сондай мүмкіндік бізге есілі беріліп жатса. Енді қазір алдағы уақытта біздің промоутерлар келіссөздер жүргізіп жатыр. Сол кісілерден жауап күтеміз. Дайындық біз енді өте қызу дайындық жүріп жатыр жалпы. Соңғы жекпе-жектегі қарсыласың жайлы, бұрын соңды жеңілмеген боксшыны өзің техникалық нокаутпен ұттың. Жалпы сол кездегі көңіл күйің қалай болды? Жалпы одан кейін боксшымен сөйлестің бе ол боксшымен? Өте тәжірибелі қарсылас, 19 жеңісі бар, оның 16-сы нокаут. Өзім қарсылас енді былайша айтқанда серьезный болғандықтан өте серьезно дайындалдық қой жекпе-жекке. Тыңғылықты уақытылы жатып, уақытылы тұрып, уақытылы жаңағы дұрыс тамақтанып дегендей режим бәрі дұрыс болды. Және жекпе-жек өз нәтижесін берді деп ойлаймын. Өте қатты қуандым, бірақ өзім қатты қуанғанымды былай сырт келбетімнен біле алмайсыздар, көп көрсете бермеймін ол жағын. Бірақ ішкі жан дүнием жаңағы нәтижеге өзімнің жаңағы еңбегімнің жемісін жегенін қатты қуандым.
Жалпы, кәсіпқой бокста жетістікке жету үшін бір осы жанкерлерді, тіпті боксшылардың өзінде осы мұхит асып кету керек, Америка құрама штаттарында жаттығу керек, кемі Канадада дайындалуын керек деген сияқты бір. Осындай бір ұғым қалыптасқан еді. Ал сенің қазіргі жетістігіңе қарап, біз бұл пікірдің жалпы жаңсақ екенін, қате екенін түсінгендейміз, солай ма? Дұрыс айтасыз, өте орынды сұрақ қойдыңыз. Жалпы мен осы сұраққа өзім де жауап бергім келіп жүрген. Негізі мен көбісі біле бермейді, мен ақшыда бұның алдында екі рет болғам, екі жекпе-жек өткізгем. Нью-Йорк қаласында және Лос-Анджелес қаласында болып, сол жақта оқу жаттығуын жиындарын өткізіп 4 айға жуық уақыт болып, екі жекпе-жегімде де америкалық азаматты жеңген болатынмын. Және де мұхит асып, Австралия елінде де жергілікті боксшымен жұдырықтасып жеңіске жеткен болатынбыз. Сондай-ақ Лондонда да, Англия елінде де дайындалып, спарринг жаңағы тәжірибелер алмасып, көп шыңдалған болатынбыз. Оның бәрі осы жекпе-жектерімде көрініп жатыр, оның бәрінің себебі бар. Ол, ал енді жаңағы рейтинг жайлы айта кетсем, ол сен қай жерде дайындал, қай елде дайындал, сен ең бастысы сенің алдыңа қойған қарсыластарды жеңіп, рейтингі жоғары қарсыластарды жеңе беретін болсаң, сен ол Америкада тұрасың ба, басқа жақта тұрасың ба, ол несі жоқ, былайша айтқанда айырмашылығы жоқ та. Сондықтан бұл жерде ең бастысы нәтиже, ақшыда жүрді деген ат болмаса, мысалы, уақытта жүріп, құры жүріп, ақшыда жүр деген ат абырой болса, ол сояқта жүргендердің бәрі, мысалы, чемпион болып көте беретін еді. Ол оңай емес, қай бір жерде болсын. Ол жерде әрине мүмкіндіктер көбірек, жаңағы телеканалға шығу, платный трансляция дейміз ғой, соған шығу мүмкіндіктер ол жерде көп. Пайда табу көп. Дегенмен, уақытта біздің қазақтарды онша қатты бағалай бермейді. Өйткені олар әр жерде түсінесіз ғой, өзінің азаматтарын тартқысы келеді. Уақытта мексикалықтарды, американдықтарды, өздерінің боксшыларын көбіне көрсеткісі келеді. Біздің Геннадий ағамыз енді ол мыңнан бір адам деп айтсақ болады ғой. Шын керек, өзінің ерекше боксымен көзге түскен, сондықтан оны халық қатты жақсы көріп кетті. Ол мега жұлдыз болып кетті. Ондай бәрі бола бермейді олай. Енді дәл қазір осы WBA рейтингінде көш бастап тұрсың. Сондай-ақ өзге де тұжырымдар бар, WBC болсын, IBF болсын, IBO болсын, WBO болсын. Осы тұжырымдардың кез келгенінде жекпе-жек өткізу маңызды ма сен үшін, әлде басты дәл қазір осы WBA тұжырымы бойынша әлем чемпион атану ма? Мүмкін емес, еш нәрсе жоқ. Нағыз бабыңда болғанда өзің сезесің. Мен бұған дейін қанша уақыт мен мысалы рейтингте жоғары тұрсам да, мен еш уақытта айтқан емеспін, мен кез келген қарсыласпен шығуға дайынмын деп өзім. Өйткені мен шын сөйлеймін да, мен жүректен сөйлеймін, шын айтамын. Мен шынмен дайынмын қазір, кез келген қарсыласа осы салмақта дайынмын. Біз енді қазақ халқының тәрбиесі сол ғой, анау бос мақтанға, бос сөзге, әрбір сөзімізге біз жауап береміз, айтқан сөзімізге. Сондықтан ертең халықтың алдында масқара болмас үшін, өзіңнің сөзіңде өзің тұру үшін, тек қана өзің күш қуатыңды өзің сезген кезде ғана, өзіңнің дәрежеңді өзің сезген кезде ғана бұл нәрсені айтатын халықпыз ғой. Жалпы сол тәрбиенің түлегімін ғой менде. Өзіңнің дәл қазіргі басты мақсатың осы кәсіпқой бокста әлем чемпион атану екені белгілі. Дегенмен осы ең алғаш осы боксқа деген махаббатың оянған сәтте олимпиада чемпионы болуды армандаған шығарсың. Мен шыны керек, мен кәсіпқой бокс жайлы мүлдем ойламағанмын. Мен кәсіпқой боксқа бармаймын деген. Кәсіпқой боксты бұрын біз енді ара-арасында да Тайсонның, Рой Джонстың бойлары көріп болатынбыз. Көретінбіз де ойлаймын, не сұмдық мыналар депші. Шыны керек, ол бас екеу емес қой деп ойлайтынбыз да, керек емес бұл деп сөйтіп ойлайтынбыз. Сол әуесқой бокстан олимпиада чемпионы болу басты арманым, мақсатым болды. Енді кәсіпқой бокс мен үшін жақсы болып, мен үшін қайырлы болып жатыр да қазір. Біз кәсіпқой бокста мексикалық боксшымен, мексикалық боксшының сол секілді америкалық пен америкалық боксшының шаршалаңға шығып жатқанын көреміз да. Ал қазақ боксшылары неліктен осы кәсіпқой бокста бір-бірімен кездесе бермейді? Қазіргі уақытта енді қазақ боксшылар бір-бірімен аздап-аздап кездесіп жатыр ғой, елімізде байқап жатқан шығарсыздар. Ол енді ол мәселеден деп ойламаймын, өйткені қазақ кәсіпқой бокс бұрын жоқ еді, дамымады. Енді міне дамып келе жатыр.
кәсіпқой боксшылар саны көбейіп жатыр. Бір салмақта мысалы бірнеше мықты-мықты боксшылар бар бізде елімізде. Сол енді келешекте ол нәрсе болып қалуы да мүмкін. Енді мысалы белбеу біреу екі чемпион болмайды ғой. Сондай енді әрине мен өз басым қалар едім өзіміздің отандаспен, өзіміздің қандаспен жұдырықтаспауды. Дегенмен енді соған тіреліп тұрса, сол сәт туғанда көреміз деп айтам. Өйткені еш уақытта бір нәрсені істемеймін деп өз басым айтпаймын, өйткені білмейсің да, тағдырыңа Алла Тағала не жазғанын. Сол сәт туындаған кезде көреміз. Енді бұл қазақ боксшыларының кәсіпқой бокста бірін-бірімен неге кездесе бермейді деген сұрақ қайдан туды? Өзіңде әлеуметтік желілерде көріп жүрсің. Мысалы үшін бізде кейбір жекпе-жектер өтеді. Сол жерде біз шетелдік боксшылар, оның деңгейі қандай болады? Мысалға тырнақшаның ішінде қапшық деп жатады, осындай қапшықтарды ұрып құлатқанға біздің боксшылар мәз деген секілді әлеуметтік желілерде пікірді оқитын шығарсың. Осы тұрғыда енді бір мынандай да пікір бар. Осы бір қапшықтармен бокстасқанша, тырнақшаның ішінде қапшықтар деп айтады ғой жанкүйерлер. Одан да өзіміздің қазақ боксшылар бір-бірімен жекпе-жек өткізсе әлдеқайда қызығырақ болатын еді көрерменге де деген сияқты осындай ойлар бар. Келісесің бе жалпы? Әрине енді бұл айтып тұрғанда сөзіңіздің жаны бар. Дегенмен бұл жерде екі түрлі мәселе де. Мысалы үшін мықты беделді боксшы болса, рейтингте жоғары тұрған боксшы болса, әрине ол мықты жаңағы дәрежесі жоғары боксшымен жұдырықтасқаны халыққа да қызық, өзіне де жақсы. Ол өзі де боксшы ретінде өседі. Ал енді жаңадан тай-тай басып келе жатқан боксшы болса, әрине аздап кішкене мынау кәсіпқой бокстың дәмін сезіп, сәл-сәл нокауттың иісін сезіп сөйтіп амал еткені дұрыс та промоутерлардың. Кішкене боксшыға өз-өзіне сенімділік беру үшін. Негізі өзі көбінесе солай басталады. Кәсіпқой бокс пен әуесқой бокстың айырмашылығы неде өзі? Біреулер жоқ дейді айырмашылық, біреулер айырмашылық көп дейді. Сенің ойыңды білсек. Кәсіпқой бокс пен әуесқой бокс екеуі екі түрлі бокс. Бір ғана спорт болғанымен, ол жерде темптері басқа. Көбісі ойлауы мүмкін, әуесқой деген атына қарап ол жеңіл деп. Ол керісінше қиын әуесқой бокс. Мен оңай деп айта алмаймын оны. Өте өз басым әуесқой бокстан үлкен жетістікке жеткен боксшыларды қатты сыйлаймын, қатты құрметтеймін. Өйткені өзім жете алмаған жетістіктерге олар жеткенде, ол әуесқой бокстағы қарым қатынас мүлдем басқа. Ол әрине ол оңай емес. Дегенмен кәсіпқой бокстың қиындығы да орасан зор да. Мынау денсаулығыңды алып қоятын біраз жерлері бар. Сондықтан кәсіпқой бокс ол атына сай негізі. Кәсіпқой бокс деп тұр. Алдағы жоспарларың қалай болып жатыр қазір? Дайындық елордада қашанға дейін жалғасады? Одан соң шетелге шығатын шығарсыңдар мүмкін? Енді қазір бірнеше елге визамыз жасатып отырмыз. Оның ішінде ақш та бар. Бәрі дұрыс болып жатса, бәлкім ақш-тан да көріп қаласыздар. Алдын ала тон пішуден сақтанамыз ғой. Қайда жүрсе анау Абай атамыз айтады ғой, ақырын жүріп анықпас, еңбегің кетпес талаға деп. Сол Абай атамыздың ұстанымын ұстанып әзірге үндемей қоя тұрайық. Алдан үлкен жақсы жаңалық күтіңіздер. Қазіргі жұмыстарымыз осы Нұр Сұлтан қаласында физикалық дайындық болып отыр қазір. Нұр Сұлтан Бауыржан Рысбек деген бапкерімізбен жұмыс жасап отырмыз. Бұның алдында да бірнеше жекпе-жекке дайындалып, бізге қолдау көрсеткен, дайындаған. Енді қазіргі уақытта бүкіл команда болып осында түсірілмен промоутерлық компанияның боксшылары келіп дайындалып жатырмыз. Дайындығы өте қызу жүріп жатыр. Және алдағы жекпе-жектерде осы дайындықтардың пайдасын көресіздер деп ойлаймын, Құдай қаласа. Айдос, өзіңнің уақытыңды бөліп, жаттығуыңдан да біраз уақытыңды алдық. Сұрағымызға жауап бергеніңе көп-көп рахмет. Бұйыртса, біз де сенің жеңістеріңнің, жетістіктеріңнің жаршысы болып жүре берейік. Жеңісті күндерде жолыққанша. Әумин, рахмет. Алла разы болсын, келіп тұрыңыздар. Кәсіпқой бокс әлемінде жанкүйерлер көз тіккен кездесу өткен аптада Америка Құрама Штаттарында өтті. IBF тұжырымы бойынша екінші жартылай орта салмақта әлем чемпионы Калеб Плант өзінің аттасы Калеб Труамен шаршаланға шықты. 12 раундқа созылған кездесудегі басымдық раунд өткен сайын алмасып отырды. Қос Калебтің қайсысы мықты болды? Чемпиондық белдік кімнің еншісінде кетті? Оны сіздер келесі сюжеттен біле аласыздар. Калеб Плант IBF тұжырымы бойынша әлем чемпионы. Кәсіпқой рингте 20 жекпе-жек өткізіп, соның барлығында жеңіске жеткен боксшы. 12 кездесуді нокаутпен аяқтаған.
Ал бұл жолғы қарсыласы өзінің аттасы бұрынғы әлем чемпионы Калеб Труа. 37 рет шаршаланға көтерілген Труаның да тәжірибесі мол. Еншісінде 31 жеңісі бар. Оның үстінде бұл 37 жасқа келген боксшы үшін чемпион атанатын соңғы мүмкіндік еді. Себебі енді жеңілсе, одан кейін 40-тың 40-асына жақындап қалған жігіт ағасының қайтадан белдікпен бедел жинай қоюы екі талай. Сондықтан да болар, Труа тұралап қалмай, бірінші раундтан бастап шабуылға ұмтылды. Алайда Планттың да өз жоспары бар екен. Сол қолдың джебін сәт сайын іске қосып, қарсыластың араға шықтықты қысқартуына мүмкіндік бермеді. Әбден терлеп тепшіген Труа ашуға бой алдырып, қалай тәртіп бұзғанын байқамай қалды. Ережені өрескел бұзған үшін екі пайын бірақ шегерген төреші Труаны сабасына түсірді. Осылайша кездесу 12 раундқа дейін жалғасып, кім мықтыны қазылар анықтап берді. Нәтижесінде 3 төреші бірдей 120-да 108 деген қорытындыға келіп, Калеб Плант ұпай санымен жеңіске жетті. All three judges scored about 120 to 108 in favor of the winner and still champion Sweet Hands, Калеб Плант. IBF жүрімі бойынша әлем чемпион атағын абыроймен қорғап қалған Калеб Плант осы кездесуден соң WBC және WBA тұжырымдары бойынша чемпиондық белдіктердің иесі Сауль Канело Альваресті жекпе-жекке шақырды. Егер мексикалық бұл ұсынысты қабыл алса, күзге қарай біздер қос мықтының шаршалаңдағы текетіресін көріп қалуымыз әбден мүмкін. Ал оған дейінгісі уақыттың еншісінде. Теңбілдоп әлемінде қазақ футболы көш соңында және кез келген жарыстың аутсайдері екені жасырын емес. Қазақстандық футбол клубтары мен ұлттық құрамамызға іріктеу мен топтық кезеңдерден сүрінбей өтудің өзі арман. Ал қазақ футзалы керісінше әлемдік бәсекелерде көшбасшылардың бірі. Халықаралық жарыстарда футзалшыларымыз өзі қатысқан барлық турнирде әрдайым бас жүлдеден дәмелі. Фавориттер қатарында. Міне, осы жетістіктердің басты кейіпкерлерінің бірі ұлттық құрамамыз бен Қайрат футзал клубының қақпашысы Лео Игита өз карьерасында 5-ші рет әлемнің үздік қақпашысы деп танылды. Бұл жігіт Леонардо Демело Вейра Лейте десек, талайлар түсінбей қалуы мүмкін, ал Игита десек, ол Қайраттың қақпашысы екенін 5 жасар балада біледі. Игита оның лақабаты. Қарсыдай ғана Леонардоның ойын үлгісі ғана емес, түрдісі де Колумбия құрамасының қақпашысы Рене Игитаға қатты ұқсағандықтан достары Игита деп атап кеткен. Сол бала Игита қазір аты әлемге әйгілі Дара Игита болды. Футзал.com ресми сайтының сауалнамасы бойынша ол футзалдан 5-ші рет әлемнің үздік қақпашысы атанып отыр. Осы атақты ең алғаш рет және 4-ші рет алғанда қатты қуандым. Өйткені үздік қақпашы болу бала кездегі арманым еді. Сондықтан 2015 жылы қуанышымды шек болған жоқ. Ал өткен жылы қуанған себебім әлемдік рекордты жаңарттым. Ал осы жылы керемет қуандым деп айта алмаймын. Дегенмен еңбегім еленіп жатқанына әрине ризамын. Ең бірінші кезекте жеке басымның үздік атанғаны емес, команданың биіктен көрінгенін қалаймын. Игитаның рекордын шүрет үздік қақпаш атанған италиялық Стефано Маммареллаған өзгертуі мүмкін демесеңіз өзгілерге қиындау болады. Айта кетейік, биылғы үміткерлер қатарында Португалияның Спортик командасында ойнайтын Тиаго Роша мен Испанияның Интер Мавистар қақпасын күзететін Хесус Парондар болған. Осылардың ішінен 603 ұпай жинаған Игита қарсыластарынан қарыз үкметті. Біз Қайраттың жаттығу базасына келдік. Осында әлемнің 5 дүркін қақпашысы Игитамен сұхбаттасуға мүмкіндік алдық. Сұхбаттан кейін міне 6 метрлік айып добын теуіп көрейік деген әлемнің үздік қақпашысына. Игита айтады, үш соққы жасайсың, соның біреуін ғана жіберем, қалған екеуін жібермейміз дейді. Енді футбол десе, шер асымызды жерге қоямыз ғой өзімізде. Сондықтан көрейік, әлемнің үздік қақпашысына гол соғу әркімге арман ғой. Он жыл бойы Қайраттың ыстығына күйіп, суығына тоңып жүрген Леонардо алматылық клубпен біраз белесті бағындырды. Азаматтық алып, Қазақстан ұлттық құрамасының да биіктен көрінуіне үлесін қосты. Тек қолмен емес, аяқпен де жақсы ойнайтын Игита биыл Қайратпен Чемпиондар Лигасында топ жарып, ұлттық құрама мен Еуропа біріншілігінде олжалы болсам дейді. Елорда төрінде Нұр Сұлтан қаласы дене шынықтыру және спорт басқармасының бастамасымен тегін коньки және шаңғы тебу сабақтары басталды. Шара әрі сенбі және жексенбі күндері өтеді. Дәл осы жаттығулардың біріне біздің тілшіміз де барып қайтқан болатын.
Нұрсұлтан қаласының дене шынықтыру және спорт басқармасы елорда тұрғындары мен қонақтарының салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен шұғылдану үшін түрлі іс-шаралар өткізуде. Солардың бірі коньки және шаңғы тебу әдістерін үйрету болып табылады. Ол үшін арнайы 8 мұз айдыны мен 4 шаңғы тебу алаңы дайындалған. Жаттығу сенбі және жексенбі күндері өтеді. Тәжірибесін толықтырам деушілерге қойылатын ең басты талап ұйымдастырушыларға хабарласып, алдын ала тіркелу керек. Барлық карантиндық шараларды сақтай отырып, сабақтар өткізіп жатыр. Бұл шараға алдын ала жазылу керек. Бір сабаққа 6 адамнан қатысалады. Бір жарым сағаттан шаралар өткізіп жатыр. Бүгінгі таңда жалпы 100-ге жуық адам алдын ала жазылып, бүгінгі күнге 100-ге жуық адам, жалпы қала бойынша 100-ге жуық адам қатысып жатыр осы шараға. Енді алдағы уақытта қала тұрғындары бұл хабарды ести отырып, бұдан адам саны артырады деп ойлаймыз. Сабақтарды кәсіби мамандар өткізеді. Алғашқы жаттығулар қауіпсіздік ережелерін дұрыс сақтауға арналған. Жалпы қала бойынша 12 нұсқаушы жұмыс жасауда. Қатысушыларға коньки тегін таратылып, сабақ тегін өткізіледі. Соңғы бір-екі жылда әсіресе көбісінің тебу деңгейі, қызығушылық деңгейі артты. Бірнеше есе. Соның арқасында қарап отырсаңыз, қазір көптеген адамдар өз еркімен келіп, өзі тебе алады, ешкімнің көмегінсіз, біз сияқты көмекші жаттықтырушыларсыз. Әрине, ана кішкентай балаларға ата-аналар алады бізді. Мысалға, бұл қазір мен экспода боламын, экспоның жанында мұз айдында. Сағат түстен кейін, 3-4 жарымға дейін мен Қазақстандағы спорт комплексінің жанындағы мұз айдында боламын. Ал ендеше құрметті көрермен, келіп тұрып бізде құр кетпей, жаттықтырушыдан бір-екі дәріс алып кетейік. Шара қысқы спорттық маусым аяқталған жалғасады. Қысқасы сырғанап бой сергітем, өлең тыңдап бой сергітем деп қызығушылық танытқандарды құшақ жая қарсы алады. Айтпақшы, тәні саудың жаны сау қағидасын ұстанған ұйымдастырушылардың басты мақсаты да осы бұқаралық спортты дамыту болғандықтан, бұдан кейін де түрлі іс-шаралар жалғасын таппақ. Мәселен, жазғы спорт түрлерінен де тегін сабақтар өткізу жоспарланып, дәстүрге айналмақ. Ендеше құрметті елорда тұрғындары, демалысты қызықты әрі пайдалы өткізгілеріңіз келсе, келіп коньки тебуге кеңес береміз. Осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Алтын уақыттарыңызды бөліп қарағандарыңызға рахмет. Келесіде жүздескенше, аман, сау болыңыздар.